Бүкіл адамзат қасіретіне айналған ланкестік жылдан жылға күшейіп, әлем елдерінің қауіпсіздігіне нұқсан келтіріп жатыр. Ал халықаралық қауымдастықтар қарулы топтарға қарсы тұруға қауқарсыз. Қабылданған шаралар нәтиже берер емес. Бұл туралы халықаралық амнистия ұйымының баяндамасында айтылды. Тақырыпты Қарагөз Тұрмағанбетқызы сабақтайды. 2014 бейбіт тұрғындар үшін ланкестік әрекеттермен озбырлық қатулы жыл болды, дейді құқық қорғаушы халықаралық амнистия ұйымы. Мыңдаған адам ажал құшып, баспанасын тастап шыққан 50 миллионнан астам тұрғын бас сауғалауға мәжбүр болды. Ұйымның бас хатшысы Салил Шеттидің айтуынша, былтырғы қақтығыстардың кесірінен жер жаһандағы босқындардың қатары күрт артқан. Олардың саны екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі ең жоғары көрсеткіштерді көрсеткен. Бір ғана Сирияның өзінде 4 миллиондай адам елінен безуге мәжбүр болыпты. Айналада болып жатқан оқиғаларға байланысты қабылданған халықаралық ұйымдардың қамқорлығына көңіліміз толмайды. Жер жаһандық азаматтық тұлғаларды қорғап, бейбітшілік пен қауіпсіздікті сақтау үшін құрылған Біріккен Ұлттар ұйымы былтыр өзінің дәрменсіздігін көрсетті. Ланкестік ұйымдар дінмен ділді алалап, адам санасын улап жатыр. Мерзімді басылымдармен қоса радио мен телевизия арқылы таратылып жатқан содырлар мен ланкестік әрекеттер туралы ақпараттар тым жиілеп кеткен. Жағыстатарлық жағдайлардан қаза тауып, зардап шеккен адам санында күн санап артуда. Жаһандық ланкестік индексін зерттеуші Америкалық сараптау орталығы Intel Center-дің соңғы мәліметтеріне қарасақ, қазір әлемдегі ең қауіпті ланкестік топтар көшін қара құрлықтың берекесін қашырған Боко Харам ұйымы бастап тұр. Ал бүкіл әлемді дүр сілкіндірген ислам мемлекеті экстремистік құрылымы екінші орынға ғысыпты. Десе де ол қазіргі таңда ең бай ланкестік ұйымдар арасында бірінші орында. Мұнайлы өлкелерді басып алған оның қаржылық айналымы 2 миллиард долларды құрайды. Екінші орында Колумбияның революциялық қарулы күштері тобы тұр. Олардың қолында есірткі бизнестің арқасында жинаған 600 миллиондық бюджеті бар. Одан кейін орындарда Хизбалла, Ирландық революциялық армия, Талибан қозғалысы, Аль-Каида, Аш-Шабаб және Боко Харам қарулы құрылымдары тұр. Ланкестік ұйымдардың кеңінен қанат жайып, батыл әрекет етуіне елдегі саяси тұрақсыздық түрткі болады. Сонымен қатар әлеуметтік топтардың арасында араздық бар. Оған қоса адам құқықтары тапталатын мемлекетте бұл індет тамырын терең жаяды. Ең сорақысы ланкестердің асыл діни құндылықтарды жамылып, бейгүнә жандарды қыруы 21-ші ғасырдағы ең үлкен қасірет болып тұр. Қарагөз Тұрмағанбетқызы, Әсет Толыбаев.